президенттің шетелден әкелінген көліктерді уақытша тіркеу туралы мәлімдемесі көлік иелерінің көңілінен шыға қоймаған сыңайлы. Атырау мен Маңғыстау облыстарының жүргізушілері техникалық регламентке сай шетел автомобильдерін бір жылдың ішінде тіркеуге қою туралы шешімге қарсы. Өйткені Армениядан әкелінген көліктердің 80% Евро 4 пен Евро 5 стандартына сай келмейді. Бұл темір тұлпарыңды бөлшекте немесе шетелге қайта апарып таста деген сөз. Ал біз оған жол бермейміз дейді жүргізушілер. Алаңға жиналған азаматтар президентке үндеу жариялап, наразылықтарын қағазға түсіріп, жергілікті билікке тастады. Халық оған наразы, келісмейді. Атыраудың Армениядан көлге келген жүргізушілері ашық алаңға топтап жиналды. Айтуларынша ел президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың үкімет отырысындағы мәлімдемесін шешім деп қабылдау қиын. Өйткені темір тұлпарды тіркеуге уақыт берілгенімен ескі көліктердің 80%-ның евро стандартқа сай келмейтіндігі айдан анық дейді. Сондықтан шетелден әкелінген көліктер техникалық регламентке сай болса, тіркеу алымымен мемлекеттік баж салығын бір жыл ішінде төлеп, емін еркін жүре берсін деген мәлімдеме мәселені түбегейлі шешпейді. Деп шулат. Барлығы сонда стандартқа сай келмейтін көліктерді қайтпек біз деп ашулы. Президенттің жарлықауын осы естігеннен кейін біз бәріміздің басымызға жай түскендей болды. Мына машинаның көпшілігі, демек 90% дейік, ешқандай талапқа сай келмейді. Ол көлікті, значит, бізге шетел асырып қайтып кері шығар жөнінде деген сөз. Біз оған ешқандай келісе алмаймыз. Азаматтар айналып келгенде көліктерді бөлшектеп сату не ел аумағынан шығарып тастаудан басқа жерге шешім ұсынылған жоқ дейді. Бірақ біз бұлай жасамаймыз деп наразы. Ел асып арзан көлік әкелдік деген тұрғындар еш тосқауыл жоқ деген министрдің сөзіне сеніп қалдық дейді. Министр Серік Жұмағалин бізге айтқаны, ол бізге күш болды да. Біз жоғары жақтан айтып отқаннан кейін біздер кеттік, алып келдік. Мысалы министр айтып отыр мысалы. Ешқандай шектеу жоқ шетелдің автокөліктерінен алып келе беруге болады деді. YouTube-та да бар, оны қазір де ашып көрсе аламыз біздер. Осылайша Қасым Жомарт Тоқаевтың мәлімдемесімен келіспеген мыңдаған атыраулық наразылықтары мен ұсыныстары жазылған арызға қол қойып, жергілікті билік өкілдеріне табыстамақ. Қазіргі таңда арызға қол қойып отыр жиналған азаматтар, олардың бәрін бүгіннің өзінде біздер тиісті орталық органдарға жіберетін боламыз. Оған қосымша біздерде де мына бүгінгі айтылған арыз талаптары бойынша ұсыныстардың бәрін беретін боламыз. Маңғыстау облысындағы шетелдік нөмірмен жүрген автокөлік иелері де уақытша тіркеуге наразы. Президент атына петиция жазып қол қойғандар шетелдік автокөліктер елде тұрақты тіркеуге алынсын деп талап қойып отыр. Көлік алуға болады, рұқсат етілді дегеннен кейін барып мен бардым. Әйтпесе мен бармайтын едім. Енді барып алып келдім. Мысалы мен Грузияның үстінен өттім, Ресейдің үстінен өттім. Мен тоқтатты да, мысалы. Қайда барасыз, не алып барасыз, қандай осай өткіз өтті келгенде Қазақстанға кірдім. 6 ай болды жүргеніме. Мені бірде-бір рет тоқтатқан емес та. Мен өткені өзім заңды деп ойлап жүрмін. Әкімдік тарапына енген бір топ наразы облыс әкіміне түйткілді мәселелерін тізіп айтып, оны тиісті орынға жеткізіп, тез арада шешуді сұрады. Мәселе оң шешімін таппаған жағдайда шетелдік автокөлік иелері бейбіт шеруге шықпақ. Жанат Молдашева, Махаббат Нұржанқызы, Информбюро.